шығыс, құпиялы іс. Мемлекеттік істің бұл қызметі қашанда құпия, бүркемелі ақтаңдық болып қала бермек. Арнайы агенттің қысқаша нұсқауы, бүкіл әлемнің көргенін көре алатын көз бол, бүкіл әлемнің естігенін есте алатын құлақ бол. Бұл өсиеттің авторы Шыңғыс хан. Даланың бақылау қызметінің тарихы сонау ықылым заманнан басталады. Қазақ хандығының ұлттық қауіпсіздігінің негізі осы хандық құрылғаннан ақ пайда болған. Қазақ хандығында құпия қызметтің адамдарын ертуыл деп атаған. Бұл сөздің этимологиясы бірнеше мағынаға ие. Бақылаушы, күзетші, қараушы, жансыз. Қазақ әміршілері өздерінің жансыздары арқылы өзінің пиғылы, жаман көршілері туралы бақылау мақсатындағы ақпарларды, сондай-ақ ел ішіндегі бүлікшілер, қылмыскерлер мен ұрылар туралы мәліметтер алып отырған. Кейін бұл қызмет уақыт талабына және жаңа басқыншылық амбицияға сай өзгерді. Сонымен 19-шы ғасыр даму және сыртқы барлау ғасыр басталды. Арнайы құрылымдардың пайда болуы, басқару институттарының құрылуы дәл осы кезеңде басталған көрінеді. Бұл қызметтің осылай дамуына біздің отандастарымызда көп еңбек сіңірді. Орталық Азия, әскери, аумақтық басқа да тартымды нысандар тоғысқан аймақ. Ресей болмаса, онда Англия көз тігіп отырды. Бірінші тарау. Алғашқы жол салушылар. Маған пайдалы әрі қызықты сапарды жүзеге асыру міндеті жүктелген. Осы жоспар бойынша ағайында Шлагентвейтер, полковник Ву Уэб, Ходжсон, миссионерлер Гюмен Габе, Маур Крофт, Жюль Реми басқа да танымал саяхатшылардың басқан ізімен жүріп өтуге тура келеді. Паганель айтқандай, ол арманның қанатына мініп алып, қалқып жүрді. Қиялдың шапшан қанатымен ештеңені ойластырмай, бірақ әрлендіріп самғау Паганельдің түсіне де кірмеген еді. Олар түстеп өткен адамдардың барлығы географ, рубасы, миссионер, саяхатшы, барлық кейіпкерде өмірде болған адамдар. Әрі олардың барлығының барлауға азды көпті қатысы болған. Не секрет, что географическое общество в то время, кстати сказать, не только... Ол уақытта географиялық қоғам, айта кетсек, Ресейдікі ғана емес, Ұлыбритания және Францияның де елдің ең басты екі мекемесімен тікелей байланыста болған. Ол сыртқы істер және әскери министрліктер. 19-шы ғасырда нақтырақ айтсақ, 19-шы ғасырдың ортасында саяхатшы, зерттеуші, ғалым болу сәнге айналған еді. Мұны Жюль Верн өз шығармашылығымен және танымалдылығымен дәлелдеп кетті. Во Франции, кстати сказать, работы француздар қазақ таласынан жалпы Қазақстан жайлы сыр шертетін жалғыз дерек Шоқан Уәлихановтың жұмысы болған деп жазған еді. Дәуірдің дамуын алға жылжытатын кейбір дарында адамдар әр уақытта дүниеге келеді. Арнайы агенттердің саяхаттап жүріп ақ, жүктелген міндетін атқаратын кезек, ғылым ба, әлде барлау ма, қайсысы басым түсіп жатты, анықтау қиын болды. Барлау кәсібі үлкен ғылымға жол ашты. Олардың тағдырының ұқсас келетіні қызықты жайт. Саяхатшы, зерттеуші, ғалым барлаушы. Пржевальский, Семенов Тяньшанский, Уәлиханов. Бір жағынан Аткинсон, Вамбери, Шлагентвейт, екінші жағынан. Бұл тізімнің ұзақтан қайырлатыны соншалық бәрін тізбектеу қажет емес. Оның қатарында кімдер жоқ, олардың көбісі қайтып оралмады. Мысалы, Қашғарда Шлагентвейттің басын кесіп алды. Әдебиетші Паганельдің танымал саяхатшыны таппағаны белгілі. Оны Шоқан Уәлиханов тапты. Нақтырақ айтқанда, оның өлімі туралы бүкіл әлемге әңгімелеп берді. Мұнда тағы бір құпия бар секілді. Осы уақытқа дейін басыма қонбайтын бір нәрсе, неге Ресей барлаушылары ағылшын билігі қамқорлық көрсеткен Үндістандағы немістің жангешті географы Адольф Шлагентвейттің хал жағдайын білуді Шоқанға тапсырды. Өйткені сол кезде Үндістанда, Қытайда, сонымен қатар Шығыс Түркістанда жоғалып кеткен ғалымды іздеуге қауқары бар Англияның, Германияның, Испанияның саяхатшылары жүрген. Кітап авторының пайымдауынша, жоғалған адам ол еуропалық, ол ағылшындардың арнайы қызметінің тыңшысы, сонымен қатар Ресей арнайы қызметінің агенті. Неге өздері іздемеген, бір қызығы мұның себебін әлі ешкім түсіндірген жоқ. Тарихшылардың көбісінің айтуынша, деректерді жүйелендіру мен жұмылдыру сол кезеңдегі барлық арнайы қызметтің осал тұсы болатын. Негізінен барлау жұмысы арнайы шаралармен ғана шектелген.
олардың өзі абыл-сабыл реттелмеген бір-бірімен әлсіз байланысқан болады. Екінші тарау. Барлаушы болу. Бұл жобаның нақты қай күні бекітілгені беймәлім. Тек ресми түрде 1887 жылы қабылданғаны мәлім. Толық авторлық атауы Орта Азиялық барлаушыларға саяси және басқа да деректерді жинау үшін жіберілетін ережелер мен сұрақтар бағдарламасы деп аталады. Тапсырыспен барған еліңізде өзіңізді әртүрлі кәсіп иесі ретінде таныстыруыңыз мүмкін. Ол базарларда жалға тұрған дүкенші, немесе өз туыстарын іздеп жүрген не болмаса, борышкерлерін таба алмай жүрген адам болуы тіпті болмаса, қасиетті орындарға барып тәуетуге ниеттенген дін жолындағы адам ретінде таныстыруыңыз мүмкін. Егер аңыз әңгімелерді майын тамыз айта білсеңіз, немесе біреудің болашақ тағдырын жорып беретін, немесе тіл көз дегенді басқа да ауруларды емдей алатын қасиетіңіз болса, онда бұл керекті деректерді жинауды таптырмайсыз. Деректерді жинау оңай болу үшін қайтып келген соң жауап беруге тиіс сұрақтар тізімі жасалды. Пайдалы қазбалары, ел басқарушысы туралы, оның мінез құлқы мен ерекшеліктері, оны халық жақсы көре ме жоқ па, апарған сыйлықтарға риза болды ма, билікке кімнің көмегімен келді, оның әскері бар ма және қаншада. Жалпы бұл аймақта ағылшындардың ықпалы қандай деген сұрақтарға жауап іздеуге кеңес беріледі. Ағылшын тауарлары бар ма? Олар орыстың тауарларына қарағанда қымбат сатылып жатыр ма, әлде арзан ба? Елді қандай иеліктер қоршап жатыр? Оған түстік жерде, бір күндік жерде қандай елді мекендер бар? Мүмкін болса барлық жолды, барлық өткелдерді біліп, аттарын жаттап алу керек. Егер жаттап алу қиынға соқса, қалаға дейін өткелдердің санынан жаңылыспау керек. Қалаға апаратын жолдар қай жерден басталатынын білу шарт. Есте сақтап қалу үшін барлаушы өткелдер санын шалбарының бауымен түйіп қоюы керек. Барлаушыларға арналған ереже мен сұрақтар бағдарламасынан үзінді. Анкетада барлығы 70 сұрақ болған. Олардың бәріне барлаушы сапардан оралған соң жауап беруі тиіс. Ереже мен сұрақтардың авторы Қашғариядағы бірінші орыс консулы Николай Петровский болды. Зерттеушілердің пікірінше агенттердің жұмысына қажетті нұсқаулар анағұрлым ертеректе пайда болған. Соның ішінде Уәлихановтың, Петровский дейтін біреудің еңбектерінде кездеседі. Бұл тегін емес. Шоқан Уәлиханов Шығыс Түркістанда табысты агент жүйесін ойлап тапқан деген нұсқа бар. Ол дүниеден озғанда да өзі құрған жүйе жұмысын жалғастыра берді. Уәлихановтың Қашғаридағы суреттері. Міне, белгісіз мұна төрт адам, міне Қашғар. Сонда кейбір адамдар туралы жазылған. Барлаушылар жол серіктерін сүреттемейді. Мұналар Қашғариядағы агенттер. Төрт сүрет және төрт агент. Оларды жұрт арасынан танып білуге болатын белгілер, сол арқылы байқап, қажетті агенттік байланыс орнатылған. Их опознали, установили с ними агентурную, восстановили агентурную связь. Тайные поездки Чукана Уәлиханова в Кашгар, они... Шоқан Уәлихановтың Қашғарияға құпия сапарлары бір жағынан нақты деректермен тоқайласқан. Екінші жағынан талай аңыздың аққарасын айыру керек. Біздің қолымызда мол мәлімет беретін кешенді материалдар жоқ әлі. Потому что мы до конца еще не владеем комплексом материалов. Агенттік барлау ауданның топографиясын зерттеу, әскери дипломатиялық мақсат, әскери ғылыми экспедиция кең таралған әдіс тәсілдер. Іске алудың ерікті және еріксіз түрлері де бар. Негізінен потенциалды агенттер қызмет түрін өздері ұсынған. Оны өздерінің негізгі кәсібі саудагер, ғалым, зерттеуші сияқты қызметтермен қоса алып жүрген. Сондай-ақ аса кең таралмаған бопсалау тәсілі де болған. Арнайы агент, қандай шешім қабылдау, жаңа мәліметті орталыққа жіберу қажет пе, жоқ па деген шешімдерді өзі қабылдаған. Бұл жерде барлығы да керек, білім деңгейі, ойды сараптай білу, хат тани білу және сөйлесе білу. Там просто удивляешься тому, насколько вот эти вот офицеры, казалось бы, тіпті таңғаласың, олар даланы жаулап алу үшін барды ма, әлде даланы суреттеп жазғысы келді ме? Шөптің, жәндіктердің түсін толық тізіп жазды ма?
насекомых каких-то. Бүгін біз Заукадан өтіп, бізге беймәлім елге аяқ бастық. Керуен енді ғана шатыр тігіп үлгерді. Айналаның бәрінен тау басы көрінеді, төменде аңғар жатыр. Оның түбінен шағын көл көзге түседі. Далада қар жауып тұр, күн салқын. Мен мұны жасақтың ішінде оттың жарығымен жазып отырмын. Барлаушылар, саяхатшылар, зерттеушілердің басым бөлігі жазу сызуға шебер. Олардың бәрі керемет жазушылар, сүретшілер, биологтар, географтар. Өйткені уақыт олардан талантты және жан-жақты болуды талап етті. Түскен ақпараттарды толық сараптайтын бөлімдер кейін пайда болған еді. Ал 19-шы ғасырда жалғыз адамның ой тұжырымынан көптеген елдің тағдыры шешіліп жатты. Үшінші тарау – Уәлихановтың жолымен. Ол ғылыми саладағы барлау тарихына тұлпар екпінімен шауып кірді. Шағын экспедиция құрамымен Корнилов Амудариядан бөрдек арқылы өтіп, үш күннен кейін генерал Йоновқа жол және ауған қамалының жоспарларын табыс етті. Генерал Йонов пен Лавр Корниловтың өзара әңгімесі де белгілі. Сізді қазыққа қағып тастауы мүмкін еді ғой. Бұл генералдың сөзі болса, Корнилов мен оны сезгем деген еді. Капитан Лавр Корнилов Қашғариядағы Ресей бас консулдығы жанындағы бас штабтың офицері. Бұл қызмет жасырын барлау үшін арнайы енгізілген. Лингвист, ғалым, ақын, зерттеуші, сонымен қатар арнайы агент. Мінезі қиын, қыңыр және ешкінге бағынғысы келмейді. Корнилов, он шел, можно не то, что по следам. Но он уже шел по более так. Корнилов сүрленген жолмен жүрді. Дегенмен бұл 19-шы ғасырдың соңы болатын. Ол жақта Шоқан Уәлиханов, Пржевальский, Певцов, Козлов, Мушкетов тағы басқа көптеген адам болған. Солар жол салып кеткен еді. Бірақ бұл жолға қатысты кез келген мәлімет қымбат. 1899 жыл Қашғар жаңадан ашылған Ресей консулдығы. Өскеменнің тумасы жартылай қазақ, оның анасы кейбір дерек бойынша арғын. Лавр Георгиевич 40 жылдан соң Шоқан Уәлихановтың ізімен жүріп өтті. Ол да құпия тапсырмамен, келбеті шығыс халықтарына ұқсағандықтан, шығыс халықтарының тілдерін білгендіктен барды. Ол пушту, дари, парсы, түркмен, татар, қытай және өзінің ана тілі қазақ тілінде еркін сөйлей білді. Бұлардан бөлек неміс, француз, ағылшын тілдерін білді. Сапарының мақсатын жасыру үшін саудагер, елгізуші қытай мандарин ретінде киінуіне тура келді. Олар бүкіл Қашғарияны 1,5 жылдың ішінде аралап шықты. Бұлақтарды, қамалдарды қартаға енгізіп, адамдармен сөйлесті. Аймақтың әскери экономикалық әлеуметтік жағдайын толық тексеріп зерттеді. Өнім бермейтін сортаң, шөлді немесе қиыршақ тасты жерлер сирек кездеседі. Қарашар шұңқыры, Шақталдан шығысқа қарай суы сирек кездесетін. Негізінен әр жерде сексеуіл мен тікенек өскен шөл даланы құрайды. 19-шы ғасырдағы арнайы агенттердің дәстүрімен Корнилов экспедициядан оралған соң Қашғария немесе Шығыс Түркістан кітабын жазды. Оның мәні барланған құнды деректерден еш кем емес. Бір кездері Шоқан Уәлиханов ашқан елге деген қызығушылық бәсеңдеген емес. Уәлихановтың жазғандары да өзектілігін жоймады. Арада жарты ғасыр өтсе де олар бәрібір жұмыс істеді. Уәлиханов қарап көрді. Қару жарақ барлық ақпарат папкаға енгізілді. Мысалы, Гранчевский оларда мұндай қарулар бар деп айтқан еді. Уәлихановтың сөзі қайталанды. 30 жылдан кейін Корнилов келеді. Бәрі сол баяғы. Гранчевскийден кейін де қайталанды. Бұдан кейін Қытай әскері дамыған жоқ. Ендеше пайымдау керек емес пе? Әскери реформалар жүргізілмеген соң әскер де дамымайды. 20-шы ғасырдың басында Уәлихановтың жолымен сол уақыттың тағы бір кейіпкері соңғылардың бірі шығар. Финляндияның болашақ президенті Карл Маннергейм болды. Одан соң тіптен басқа дәуір орнайды. Барлау қорытындысы ма, әлде ғылыми зерттеулер ме? Қайсысы бірінші басталғанын анықтайтын қиын уақыт артта қалды.